15-ші мөлтек ауданына қарасты массив Бурыл алқабында Бүркітәлі бастауыш мектеп ашылды. Қазіргі уақытта мектеп өз жұмысын бастап кетті. Білім ордасының жалпы сыйымдылығы 400 балаға арналған. Мектеп оқушыларға мемлекеттік стандартқа сай бағдарлама бойынша білім алуды тегін қамтамасыз етеді. Оқыту мен тәрбиелеудің сапасын арттыру мақсатында баланың жан-жақты дамуына, яғни білім, өнер және спорт саласы бойынша жоспарлар жасап, кең ауқымды дағдылар негізінде топпен және жеке жұмыс атқарады. Мектептің негізгі мақсаты – балаларға сапалы білім беріп, саналы ұрпақ тәрбиелеу. Мекемеде жоғары білімді, білікті педагогтар жұмыс жасауда. Әр педагогтың өз біліктілігі бар, жұмыс тәжірибесі жоғары. Бүркітәлі бастауыш мектебі оқушыларды тегін білім алуға шақырады.